Қайырлы күн, құрметті студенттер. Бүгін кезекті дәрісімізді бастағалы отырмыз. Бүгінгі дәрістің тақырыбы бағдарламалық логикалық контроллерлерде қолданылатын айнымалылар. Айнымалылар екі түрге бөлінеді. Біріншісі жаһандық немесе глобалды айнымалылар деп аталады, екіншісі жергілікті немесе локалды айнымалылар болып екіге бөлінеді. Жаһандық айнымалылар контроллердің каналдарымен тура байланысты болады. Мына суреттен көріп отырғандай, әр контроллердің каналына бір айнымалыдан жариялауға болады. Яғни, жаһандық айнымалылар контроллердің каналдарына қосылатын құрылғылармен тура байланыста болады. Ал келесі айнымалылардың түрі жергілікті болып аталады. Оларды бағдарламаның ішінде жариялаймыз. Енді жаһандық айнымалылар контроллердің құрамындағы каналдардың санымен шектелетін болса, жергілікті айнымалылар бағдарламаның ішінде жариялатын болғандықтан олардың саны шексіз. Айнымалыларды қолдану. Келесі суреттен көріп отырғандай, контроллер арқылы белгілі бір басқару нысанын реттеу процедурасы көрсетілген. Мұнда жергілікті айнымалы ретінде t-ust деген айнымалы қолданылып отыр. T-ust ол бу қазандығының температурасының жоғарғы шегі. Ал мұндағы t-d айнымалысы ол температура түрлендіргішінің контроллердің каналына қосылғандағы жаһандық айнымалы болып табылады. Суреттен көріп отырғандай. Міне. Сонда көрсетілген схема бойынша контроллердің қолданбалы бағдарламасында TD мен TUST айнымалыларының арасындағы байланыс және реттеу шарты осылай беріліп отыр. Яғни, бұл суреттен көретініміз контроллердің каналдарына қосылатын температура түрлендіргіші TD айнымалысы ол контроллер каналдарында жарияланатын болса, TUST, яғни температураны реттеу шарты ол жергілікті айнымалы болып контроллердің бағдарламасының ішінде жарияланып отыр. Осылайша екі түрлі айнымалылар контроллер қолданбалы бағдарламасында қолданады. Айнымалылардың атауларын жариялау кезінде белгілі бір шарттар бар. Ол шарттар келесідей. Айнымалының атауы міндетті түрде ағылшын алфавитінің әріптері мен цифрларына қолданады. Айнымалы атауы міндетті түрде ағылшын әрпінен басталуы қажет. Айнымалы атында астын сызуды тек бір рет қана қолдануға бірден болады. Яғни бірден екі рет астын сызу белгісін айнымалы атауында қолдануға мүмкіндік жоқ. Сақталған атаулар, яғни жақшаның ішінде көрсетілген кілттік сөздер, айнымалы атау ретінде пайдалануға болмайды. Өйткені бұл белгілі бір функциялар, операторлардың атауы контроллердің резервінде сақталған жатсында. Және келесі маңызды жайт, кейбір бағдарламаларда әріптердің регистрі маңызды емес. Яғни әріптің үлкен немесе кіші болуы айнымалы атауында ешқандай рөл атқармайды.
Мысал ретінде, міне бірнеше жергілікті айнымалы жариялануы көрсетілген. Біріншіден атауы осы аталған шарттар бойынша қос нүкте және оның типі беріліп отыр. Ал келесі суреттен жаһандық айнымалылардың жариялану шарттары көрсетілген. Ретейн және констант түріндегі айнымалылар. Өз мәндерін сақтайтын айнымалылар ретейн кілттік сөзімен белгіленеді. Бұл айнымалылар контроллер қуатын өшіргенде де, яғни өшіріп қосқан кезде өз мәндерін сақтайды. Бұл қалпына келтіру пәрменіне тең болып келеді. Тұрақтылар, яғни констант кілттік сөзімен белгіленеді. Олар жергілікті немесе жаһандық түрде жариялануы мүмкін. Олардың мәндері бағдарлама орындалу кезінде ешқашан өзгермейді. Міне, var retain and var екі кілттік сөздің арасында орналасқан т төменгі сызықша ред деген айнымалы жарияланып отыр. Яғни бұл айнымалы өзінің соңғы мәндерін контроллер қосып сөнілсе де сақтап тұрады. Және var constant and var кілттік сөздерінің арасында t const деген айнымалы өзінің 125-12 деген мәнін сақтап отыр. Бұл констант түріндегі айнымалы. Тікелей адрестеу. Тікелей адрестеу контроллердің жадысына белгілі бір аймағына тікелей қол жетілімдікті қамтамасыз етеді. Тікелей мекен жай мынадай процент түріндегі префиксінен, жады мен өлшем аймағының префикстерінен, сондай ақ нүктемен бөлінген бір немесе бірнеше бүтін сандардан тұрады. Яғни бұл қандай префикстер? Жады аймағының префикстері I, яғни кіріс дегенді білдіреді, кіріс аймағы, Q, шығыс аймағын білдіреді, M, жадыны толық есте сақтау жады аймағы. Өлшем префикстері қолданады, сонымен бірге X ол бір бит, non деген, яғни ешқандай белгі болмаса бір бит, B байт дегенді білдіреді және W сөз дегенді білдіреді. D екі сөз, яғни double word деген префикстер қолданыс тапқан. Тікелей адрестеудің мысалдары. Мынандай жазба 7-5 бит шығыстар аймағында орналасқан деген сөзді білдіреді. Мынадай да айнымалы адресі қолданылуы мүмкін, немесе мынадай 7-ші байт шығыстар аймағында орналасқан деген білдіреді. Келесі екі сөз 48-ші жады аймағында орналасқан дегенді білдіреді. Мынадай да тікелей адрестердің қолданылуы мүмкін. Яғни міне суреттен көріп отырғандай жергілікті айнымалыларды жариялаған кезде оның тікелей адрестеу мүмкіндігін де қолданылып отыр. Бұл суреттен соны көріп отырмыз. Венгр жазбасы. Венгр жазбасы дегеніміз бұл компьютерлік бағдарламалаудағы идентификаторларды атау туралы келісім. Онда айнымалы немесе функцияның атауы оның ниетін немесе түрін, ал кейбір жағдайларда оның түрін немесе типін көрсетеді. Енді Apps Hungarian деп аталатын түпнұсқа венгр жазбасын 1972-81 жылдары Xerox PARC компаниясында жұмыс істеген бағдарламашы Чарльз Симони ойлап тауыпты. Кейінірек Чарльз Симони Microsoft корпорациясының бас архитекторы болып тағайындалды. Венгр жазбасының негізгі идеясы түрін, яғни типін, және басқа да маңызды сипаттамаларын анықтайтын идентификаторларға айнымалы атауларына қысқа префикстерді қосу болып табылады. Венгр жазбасының мысалы ретінде келесі нұсқаларды қолдану мүмкін. Егер бұл типін айнымалыда қолданатын болсақ, оның басына B деген осындай жазбаны қоюға болады. Байт болса бай, синт болса SE,
Real болса кішкене R. Word немесе U int болса ол W. Жай integer болса int ол кішкене I. Сол секілді на контроллерде қолданылатын айнымалы типтерін оның атауына енгізуге болады. Мысалы, B stop деген айнымалыда B деген алдындағы кішкентай әріп бұл айнымалының типі bool екендігін білдіреді. W screen 1 да алдындағы тұрған кішкене W W screen 1 айнымалысының типі word екенін білдіреді. I var 12 integer, яғни int типті var 12-ші айнымалы деген сөзді білдіреді. Және осы секілді венгер жазбасының қолданылуы суретте көрсетілген. Деректер түрлерін түрлендіру, яғни басқаша деректер типтерін қалай түрлендіреміз. Бір типтегі айнымалыларды екіншісіне түрлендіру арнайы операторлардың көмегімен жүзеге асырылады. Бұл типтерді түрлендіру функциялары арқылы жүзеге асырылады. Бұл функция бірінші типтің ту төменгі жазба екінші типтің түрі ретінде жарияланады. Яғни міне блоктарда көрсетілгендей byte to real функциясы byte типтегі айнымалының real типтегі айнымалға айналуын немесе int типтегі айнымалының real типтегі айналмалыға айналуын жүзеге асырады. Осылайша айнымалылар туралы негізгі ақпаратты біз аяқтаймыз. Рахмет, сау болыңыздар.